Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы агломерациялық үрдістердің газы динамикасы. Дәрістің жоспары келесідей. Бірінші, материалдың иілген қабатының газы динамикалық қасиеттері. Екінші, күйе жентектеудің вертикальды жылдамдығы. Үшінші, қысымды агломерация және үрлеу агломерациясы. Қабат қалыңдығы арқылы сорылатын колосникті тор астындағы таралу мен ауаны сүзу жылдамдығы арасындағы тәуелділік Рамзен теңдеуімен өрнектеледі. Кейде Дарси-Вейсбах теңдеуі қолданылады. А, В, үлкен А, Н коэффициенттерінің шамасы кесектелетін шихтаның фракциялық құрамы мен палетке салынған шихта қабатының газодинамикалық ерекшеліктеріне байланысты. А, Б, үлкен А мәндері шиқта кесектерінің өлшемі азайу кезінде өтседі, кесектеу шартының нашарлауы қосымша ретінде қосылынатын, әк пен басқа заттар мөлшерінің төмендеуі шиқтаның кесектелі үрдісін тиімді жүруіне мүмкіндік береді. Бұл коэффициенттердің өсуі қабат арқылы өтетін ауа сүзгішінің жылдамдығы мен агломерациялық лента өнімділігінің төмендеуіне әкеледі. Күйе жентектеу кезінде қатты отынның жану аймағында газ қозғалысы балқымаға айналады. Шихтаның шаң түйіршіктері жану аймағында қызырылған сәтте шашырайды. Шихтаның қайта ылғалдану аймағының пайда болуы газдан суға айналу қарқынды жүреді. Шихтаны қыздыратын аймақтың төменгі бөлігінен шығатын. Зерттелу мен есептеулердің нәтижесі көрсеткендей, агломерация кезінде агломерат қабатындағы газ тегеуірінің шығыны минималды. Тегеуірінің максималды шығыны қатты отынның жану мен шихтаның қыздыру аймағына сәйкес келеді. Александровтың деректері бойынша шихтаны қыздыру аймағының шекарасында дымқыл шихтадан газ өткізгіштікті төмендететін бекітілген қабат түзеді. Қыздыру аймағында кесектердің бұзылу нәтижесінде пайда болған шаңдар дымқыл агломерациялық бөлік бетінде және шихта бөліктерінің аралықтарында шоғырланады. Күйе жентектеу алдында айналмалы барабанда дымқыл шихта кесектеледі. Мұндай концентрат кеннің ірі бөлігінің бетінде домалақтанады, осыдан диаметрі 1-3 мм аралығындағы түйіршіктер пайда болады. Тәжірибелік жолмен барабанның айналу тиімді сан жинайды. Оның келбеу бұрышы мен шихтаның толу дәрежесін барабан ұзындығы да белгілі бір әсер етеді 8-10 метрге дейін кейбір агломерациялық фабрикаларда. Сонымен қатар белгілі деңгейдегі шихта ылғалдылығы мен оның жұмырлығы мен газ өткізгіштігін күйе жентектеудің жоғарғы вертикалды жылдамдығын жақсартады. Шихта ылғалдылығын фактіге сәйкес бақылау ылғал нейтронды өлшегіш көмегімен іске асады. Автоматты ылғалдылықты тиімді деңгейдегі қолдану үшін көрсеткіш қолданылады. Кесектеу кезінде барабанға берілетін су сапасына да назар аудару қажет. Ең тиімді кесектеу судың мынадай мәнінде, яғни pH 1-3 немесе pH 11-13-ті жүреді. Ал pH 7-9 болатын суды қолдану нәтижені төмендетеді. Бұл жағдайды суға аз мөлшерде қышқыл мен сілті қосу кесектеу үрдісі мен шихтаның дымқыл тартқыштығының артуына әсер етуі мүмкін. Флюста агломерат өндірісінде әк шихтаға 3 мм-ден төменге ынтақталған күйінде енгізіледі. Оның жұмырлығы күйе жентектеудің вертикальды жылдамдығы мен өнімділігінің өсуіне әкеледі. Сонымен қатар әк пен пушон әгін шихтаға қосу үлкен әсер етеді. Шихтан ылғалдандыруда әктің ұсақ бөліктері гель түзеді. Тынығу кезіндегі шихта кесектерінің құрғауы жабысу қабілетін арттырады. Қайтарылған кесектер, соның ішінде шихтаның ұсақ концентраттары бөліктің орташа диаметрін ұлғайтады. Сонымен қатар кесектеудің орталығы болып табылатын қайтарылған кесек бетіне концентрат жабысады. Бұл күйе жентектелетін қабаттың газ өткізгіштігі өсуіне әкеледі. Күйе жентектеудің вертикальды жылдамдығы өсіп, құрылғы өнімділігі мен агломерат сапасы артады. Алайда анықталған аралықтан жоғарғы шихта бөлігінің кен массасына 20-30%, шихтаның газ өткізгіштігінің ұлғаюы жалғасқанына қарамастан,
агломерациялық лента өнімділігі төмендейді. Қайтару ақауға байланысты қалдыққа кетеді. 100%-дық шихтаның қайтарымы кезінде лента өнімділігі 0-ге тең болады. Шихтадағы қайтарымның тиімнің құрамын тәжірибелі жолмен әрбір дәл жағдайда анықтау қажет. Ұсақтау, суыту және агломератты теу кезінде пайда болған қайтарым санын әр қашан шихтадағы қайтарым санына тең болуына байланысты, қайтарым үлесінің реттеуі тек қана агломерат пирог сапасының өзгеріс жолымен болуы мүмкін. Әктің шихтаға енуі оның жұмырлығын арттырады, сонымен қатар қайтарымның қопсыту әрекетін төмендетеді және оның шихта құрамындағы тиімділігін азайтады. Шихтаны агломерациялық ылғалдандыру кезінде шихтаны қыздыру мен кептіру аймағында су булары осы аймақтың қышқатын газбен қосылады. Гидраттардың ыдырауы қыздыру және қатты отының жану аймағында жүреді. Пайда болған су булары шығатын газбен қосылады. Есептеулер мен тәжірибелер көрсеткендей, шығатын газдың шық нүктесіне кежентектеудің 30-дан 60 градустан кезіндегі бағыты бойынша алмасады. Қыздыру мен кептіру аймағында салқын шихта бөліктерімен түйісіп, шық нүктесіне дейін төмендейді. Нәтижесінде ылғалдылықтың тиімді конденсациясы жүреді. Қайта ылғалдану 20-35%-ге жетіп, газ өткізгіштігі тез төмендейді. 3-4 минут ішінде дымқыл шихта қабаттарында қайта ылғалдану үрдісі жүреді. Содан соң, газдағы ылғалдылық пен конденсация тоқтап, осы сәттен бастап, қайта ылғалдандыру конденсациясының жылуы есебінен шихта шық нүктесіне дейін қыздырылады. Ұсақ концентраттарды күйе жентектеу кезінде шихтаны қайта ылғалдандыру агломерациялық лента өнімділігін 20-30%-ға төмендетеді. Бұл құбылысты шығатын агломерациялық газдың шық нүктесінің асу температурасына 60-70 градусқа дейін күйе жентектеу температурасының алдында агломерациялық шихтаны қыздыруды алдын ала жоюға болады. Шихтаны қыздыруды оның қыздырылған қайтымды араласымен, сонымен қатар бункердегі бумен шихтаны ірілету арқылы жүзеге асыруға болады. Соңғы жағдайларда шихта бункердегі жылы конденсация бумен қыздырылады, шихтаның ылғалдануына дейін орташа 1%-ға жетеді. Шихтаны бірінші ретте ылғалдануы барабанды кесектегіштегі екендігін ескереміз. Шихтаны қыздыру қандай әдіспен жүргізілгеніне қарамастан, ол қайта ылғалдандыруды жояды және аглофабриканың негізгі қоры болып табылатын агломерациялық машинаның өнімділігін 20-30%-ға арттырады. Рамзин теңдігінен көргеніміздей, күйе жентектелінетін қабат арқылы ауаны сору кезінде таралатын ауа мөлшері машинадағы шихта қабатының қалыңдығының өсуіне байланысты азаяды. Құрылғылардан жоғарғы өнімділік алу үшін теориялық жағынан төмен қабатпен 180-200 мм жұмыс істеген тиімді. Ал практикада күйе жентектеуді төменгі қабатпен жүргізу кокс ұнтағының артық шығынына әкеледі. Өнімнің өзіндік құнының өсуі мен агломерат сапасын нашарлатады. Агломерациялық лента экономикалық жұмыс тәртібі негізінде жоғарғы қабаттан 450-500 мм дейін шихтада мұқияттылықпен шихтаны кезектеуде 1 тонна агломератқа 70-80 кг ақ қосу арқылы жүзеге асуы мүмкін. Мысалға, Запорожец аглофабрикасында кежентектелетін қабат қалыңдығы осы әдіспен 400 мм-ге дейін меншікті өнімділігі өте жоғарғы деңгейде. 1,80-1,90 тонна метр квадрат секунд жетті. Қазіргі таңда лентасында таралудан ұлғайтудың жалпы тенденциясы бақылануда. Яғни бұл суретте көрсетілген. Жапонияда кежентектеу кезінде таралу 18-20 килопаскалға жетті. 1 метр квадрат кежентектейтін лентаның беті үшін меншікті шығын мөлшері де 100-120 метр квадрат минутына көбейтілген өсуде. Өкінішке қарай таралуда агломераттың өзіндік құнын белгі шектен 14,07-15,168 килопаскал арттыру үшін ұлғайту қосымша электр энергиясын қажет етеді. Таралудың ұлғайу нығыздалған палет арасы арқылы зиянды ауа соруды күшейтеді. Егер
Қабылданатын газ көлемі экскауфтермен сорылатын болса 100%, ал жаңа ленталарда нығыздалған зиян сору 20-30%, кей әдеттегі шартты жағдайларда 50-60%-ға жетеді. Яғни басқаша айтқанда, экскауфтермен сорылатын газдың жартысы шихта арқылы өтпейді. Вакуум камералармен нығыздалған палет арасынан жарып өтеді. Осыған байланысты эффективті нығыздағыш құрылымдарын әзірлеп көрсету тапсырмасы тұр.